Рабочая машинаны, яғни кәсіби машинаны майын ауыстыруды білмей жүрсіз бе? Дәл осы видеода мен сіздерге көрсететін боламын. Ассаляму алейкум, менің шеберлерім. Менің каналыма подписка жасап, лайк басып, комментарий жасып кетіңіз. Машинаны майламас бұрын артық жіптерін бәрін тазалап аламыз. Астыңғы-үстіңгі жіптерін алып тастайтын боламыз. Және де машинаның астыңғы бөлігін көтеріп ашамыз. Машинаның артқы жағында тіреуші болады, солай тіреп қоямыз. Міне қарасаңыздар, менің майым, машинамның майы қарайып кеткен, үйткені ауыстырмағалы біраз болды. Мына жерде максималка және минималка деген болады. Машина өз-өзін айналдыра отырып, майы минималкаға жеткен. Мына жерде қарасаңыздар, үлкен болт болады, сол болтты ашып, машинаның майын ағызатын боламыз. Машинаның майын ағызбас бұрын, осында ыдыс дайындап аламыз, салафан кигізіп, сол тесіктің тұсына осыны ыдысымызды қойып қоямыз. Дәл май ағатын тесік жерге ыдысты қоямыз. Мына жерде қарасаңыздар, бонд бар және магнит бар. Бондты осында үлкен отвертпамен ашып аламыз бірінші. Мынау магнит көбісі не үшін қажет деп сұрап жатады. Бұл міне осылай бондты алып алу үшін қолымыз май болмай, таза болу үшін осылай магнитпен бондымызды аламыз. Көрдіңіздер ме қандай қап-қара май шықты? Майымыз әбден қарайып кеткен, май толық ағып бітті. Енді осы ағып біткен соң машинаның астыңғы жағын жақсылап қағаз салфеткамен бәрін тазалап сүртіп аламыз. Қол жететін барлық бөліктің барлығын осылай жақсылап сүртеміз. Көрдіңіздер ме? Қап-қара май шығып жатыр. Егер де майыңыз 3 айдан көп болып ауыстырмағаны көп болса, дәл осылай қарайып кетеді. Салфеткамыз жақсылап тазарғанша бірнеше мәрте сүртіп аламыз. Міне машинкамызды жақсылап сүртіп алдық, әбден салфеткіміз тазарғанша осылай жақсылап сүртіп аламыз. Алдыңғы бөлігін қарасаңыздар, күнде тіккеннен кейін осылай шаң жиналады, матаның шаңы, соның бәрін жақсылап салфеткамен сүртіп тазалап аламыз.
компанияның жіпті көрдіңіздер ма, осы жіп арқылы машинамыз толық түгел артқы бөлігін бәрін майымен қамтамасыз етіп отырады. Свечи сияқты. Енді майды құю, май құюға дайындаймыз. Осындай органикалық майды қолданамыз, сарғыштау түсті. Негізі машинканың өзінде алғашқы сатылған кезде синтетикалық май болады, ақ түсті. Ол маймен ары кетсе 2 ай 3 ай ғана қолдану керек, ол алғашқы стартқа арналған май. Кейін май ауыстырарда осындай сарғыштау түсті органикалық май қолданамыз. Және де майды құймас бұрын бағанағы жаңағы тесікті бонтын жабамыз. Жақсылап бонтымызды және магнитімізді жақсылап тазалап аламыз майлардан. Бонтымызды отверткімен мақтап бекітеміз. Маяқ кетпейтінде қалып, жақсылап бекіту керек. Магнитін қайтадан орнына қоямыз. Міне барлығы дайын, енді майымызды құямыз, максималкаға дейін майды құйып құю керек. Көрдіңіздер ма, мынау жоғарғы тұрғаны максималка, астыңғы сызығы ол минималка. Осы максималкаға дейін, жоғарғы сызыққа дейін құямыз майды. Міне құйып болдық максималкаға дейін, енді машинамызды жауып қойып қоямыз бір күнге.